халық табысын арттырып, күн көрісі деңгейін көтеру бұл Аманат партиясының 2023-2027 жылдарға арналған сайлауалды бағдарламасында бекітілген. Осыған байланысты өңірде 26 жоба пысықталып, 2200 жұмыс орны ашылмақ. Оның ішінде 3 өңді өнеркәсібін іске қосу биылға жоспарланған. Партия мүшелері сайлауалды бағдарламаның жатшыл ішінде атқарған жұмысын баяндады. Сондай-ақ депутаттар тұрғындардан түскен шағымдар бойынша жасаған істері туралы есеп берді. Бұл сайлауалды бағдарламасына сол жердегі халықтың барлық талаптары енгізілген болатын. Соны бүгінгі күні біздер оны жол картаға айналдырдық. Мен тыңдайын деп отырғанымыз как раз сол, енді осы жыл бойынша айтатын болсақ, 84 шараны жүзеге асыру жоспарланған. Қазіргі таңда оның жүзеге асыру деңгейі енді сайлау кеше сәуір айында өтті десек, 3 айдың ішінде 40% құрап отыр. Қазіргі міне мемлекеттік органдардың алдын ала берген ақпараттарына байланысты 2 шара ол жерде орындалмау тәуекелдері бар, қауіп бар. Солар бойынша қазір нақты талқылаймыз, оның ол тәуекелдерді жою жолдарын қарастырамыз.